Жамбыл облысында рап стақылы өндірлет. Осыған орай күні кеше Жамбыл облысында ауыл шарашылығы дақылдарын әртараптандыру тақырыбында семинар кеңес өтті. Аймақ басшысы арнайы қатысқан жиында рап стақылын егіс алқаптарында өндіру бойынша қолға алынған жұмыстар кеңінен айтылды. Рапстақылы 19-шы ғасырдың ортасында Еуропада кеңнен тараған. Майлы әр азықтық дақылдарға жататын бір жылдық шөптесін өсімдік, күздік және жаздық болып бөлінеді. Суыққа төзімді өсімдіктің майын бүгінде тағам ретінде және технологиялық мақсаттарға сабын қайнату, тоқыма, металлургия, бояу, полиграфия өндірістерінде кеңнен пайдаланады. Бүгінде бұл өнім түрі нарықта жоғары сұранысқа ие. Сондықтан жамбылдық шаруаларға да дақылды өсіріп көп өнім алу басты мақсатқа айналуы керек, дейді облыс әкімі. Біз үшін де бұл мынау ауыл шаруашылығы өнімдерінің өнімділігін көбейту, яғни әр гектардан алатын өнімді жылдан жылға көбейту, оған қосымша мынау табысты көбейту. Ол деген сөз мына шығынды азайтып, алатын табысты көбейтіп, сол арқылы мынау сіздердің тұрмыстарыңызды, жағдайларыңызды жақсарту. Семинар барысында шаруалар мен осы салаға жауапты тұлғалар рапс дақылын өсіру өңір үшін тиімді деп түсіндірді. Біріншіден қолайлы климат, екіншіден шығыны аз, ал өнім көлемін ұлғайтуға болады. Үшіншіден көктемде төрт түлікке азық болады деп отыр. Шаруалармен бірге ақылдасып жасалған орташа жаңағы ең жоғары өнімділік емес, орташа өнімділікке санаған кезінде қаншалықты жаңағы шығыс табысы болатыны көрсетіліп отыр. Айта кететін болсақ, мысалы күздік бидай мен мынау жүгерін айтатын болсақ, шамамен 3 есе жаңа көбірек пайда табуға болады, бірақ оның шығыны да сәл жоғары болады, бірақ таза пайдасы 3 есе жоғары болады бидайға қарағанда. Рапсты айтатын болсақ, 2 есе жаңағы өнімділікті, яғни тапқан табысты көбейтуге болады. Көктемде жер жыртып егін егіп, күзде мол өнім жинауға тырысатын шаруалар бұл дақылды өсіруді мықтап қолға алу керек. Өйткені егін шаруашылығы арқылы түсетін табысты ұлғайтуға болады деп отыр. Бұл орайда облыс әкімі аудан әкімдеріне егістік алқабын ұлғайту мен сапалы тұқым қолдану керектігін ескертті. Әсел Ишанбек, Шыңғысхан Кеңесхан, 77 News.